Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, Яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Озған емада Қараша Черкес Республикадың башысы Рашид Темрезов, Киру-Кавказ федералық округының басқа етекшілермен біргесіне, Россия президентінің вакіл елшісі Юрий Чайкадың басшылығымен озғарылған үйінді ортақшылық етті. Оның барысында яшаушыларды табиат әм техногенлі бәле қазадан қоршалаудың сұраулары, ямағатшылық еріқті тұту әм ямағатшылық политикалық тебенлікті сақлаудың сұраулары тергелділер. Қырғыз айының соңында Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Темрезов республиканың халқы үйінің депутатларын озған елда игі құлықлар үшін мүсірем білдірді. Менің ойымша законшылық толтырушы муниципал власть органларына Россиядың президентінің ем Қараша Черкес Республикасының яшаушыларыман салынған есапларды, ем борышларды толтырғанлар. Озған елда бізім депутатлар түрлі партияларда болғанларына қарамай біргелес етіміз әрекетлегендер деді өзінің сөзінде Рашид Темрезов. Сессияның барысында 2-ші ем 3-ші оқылуында 2023 жылға Қараша Черкес Республикасының законының проекті мақыл болып алынды. Сондай болып, өксіз бағаларды мекамын ажетсілеу регионлық законының проекті мақыл өтіп алынды. Сессияның күн есігіне салынған бары сұраулар бойынша келесілі ой тоқтасылар алындылар.
Қараша Шеркеш Республикасында өкіметлік е муниципал бұйым бұтыру орталыға шлақ. Оның ақында премьер-министр Мурат Аргуновтың кетекшілеуімен озғарылған елістің барысында сөз бардырылды. Орталық балауларға көре 24 сәттің бойында өкіметлік е муниципал бұйымларды бұтырмеге қарарланады. Адемлер өзілер келмей бұ орталық арқалы сұраулардың көбісін шешпеге боляқлар. Бұ амал адемлердің сұрауларын тез ем электрон кепте шешек. 2023 елдің соңына дейін электрон алге 90-ға юқ бұйым көшірлейк. Соқызға көзге қара көлмесін, яғырнына шашын яйып, орамына нүрмесін. Ойығаса меретейін, оның ұты болмайды, айды езі көз алдында көңілімне таймайды. Айташыңыз, айташыңыз, соқызға айташыңыз. Айташыңыз, айташыңыз, мені тұнш айташыңыз. Айташыңыз соқызға түсін көмейді мелмесін, ақшыласы елбіреті бізге кіріп келмесін. Түсінде көріп ясанда оның ұты болмайды, айда емсі көзалымда көңілімне таймайды. Айташыңыз, айташыңыз, соқызға айташыңыз. Айташыңыз, айташыңыз, мені тұнш айташыңыз. Тағы да бір яңғылық, елдің соңында Черкес қаласының яшаушыларды құлық пен әжетсілеу орталығының қалыбында Россияның құлығы деген кадрлық орталық ашылған оның торжествалы ашылуында правительствоның басшысының орынбасары Ирина Гербекова яшаушыларды құлық пен әжетсілеу правлениесінің тамадасының бұрышларын толтырушы Алим Ижаев болдылар. Бұ ашылу демография деген мүлет проектін қалыбында болдырылған. Оның бас есабы адамдерге құлық ізлеуде, табуда ярдамласу болады. Яңы стандартларға көре яшаушылар орталыққа онлайн сұрауларын қаратпа боладылар. Яңы кадрлық орталығында адемлер яңы кеспілер алмаға басқа үкметлік деме олма боляқлар бұңғы күнге бары қылықшыларда оқуларын өткөнлер.
Қарағыс айының 25-інде Черкес қаласында Афганистанда яшауларын берген әскершілердің естелігіне шешеке байламларын салуға молама созды. Ол совет әскерінің Афганистаннан шығуының 43-ші жылдығына бағысланған еді. Ескерулі моламада Қараша Черкес Республикасының басшысының им администрациясының бірінші орынбасары Марат Хубиев, воин деген әскерші сақатлардың ямағатшылығының етекшісі Геннадий Жданов, афган қауғасының ветеранлары ортақшылық еттілер. Келгендер афган қауғасынан келмей қалған әскершілерді ескерділер, естелікке шешекейлерді салдылар. Қараша Черкес Республикасынан Афганистанға 1000-нан артық әскершілер кеткен еділер, олардың 42-сі сол қауғадан қайтқан жоқлар. Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тапшыруымен Россияның почтасы ауыл жерлердегі почта бөліктерін модернизациялауды ұсынады. 2022 жылда республикада 15 ауыл почта бөліктерге жаңартылғандар. 2023 жылда тағы да 30 почта бөліктерді ремонт етпеге қарарланады. Ауыл яшаушыларына бұзаттың икон манесі бар неге десең, оларда коммуналық төлеулерді, налогларды, штрафларды төлемеге амалашылады. Бүгінгі күнгі бізім республикамызда 149 бөлік әрекетлейді, олардың 116-сы ауыл ерлерді орнасқанлар. Сөйлегі заманда почта ол бас сервислердің бірісі. Россияның почтасын өрлендіру бірлік Россияның халық программасына кіргізілген, 2023 жылда да өрлендіру істерді енді де батырлақлар деп жазады Рашид Темрезов өзінің телеграм каналында. Ата ана үйдің көркі, әйелдің байлығы, ясы көңір болған ерді нызам, берекет бар деп ата бабаларымыз босына айтпағандар. Черкес қаласының яшаушы Саида Найманова бұз атты тура деп санайды. Өзінің туған өскен әйелінде олар 4 бала болып тәрбиеланғандар. Сөйлеуге күнде олар барысты өз орнарын тапқандар, үйлі қоралда болғандар. Әйел әдетлер ақында Айда Буын икон елулықпан хабарлайды. Амна оқытушылық елін сайланды Айда анам оқытушы, өзімді сау яшағында оқытушылықпан бағысылғасын оқытушылыққа дейінде. Қайтып басылаған елді, кім берген елді, сөбі масылағат қайтып? Оқытушы елін мен кішкей заманда анам оқытушы, онадан тетям оқытушы, Әминат Мұсабиевна. Тоғайға анам бетке варатаным. Сонда прабабушкамызға варатаник біз. Онда да сау оқытушылар. Мен сорға қарап көзімізді таныды. Сор тетрад проверять етілдер, оценкалар саладылар. Сол оценкаларды выводить етіп, нетменде отырады таным. Сонымен 9-шы класса отылғанда сөйлестікте педучилище түстім. 9-шы класстан соң. Педучилище құтылар құтылмаз. 3-шы курста құлық бар деп еділер кішкей школда бізде. Мен Иган халық ауылының начальник школасына құлық өтпей келдім. Кенім класс берділер, сол класпан 4 класс атқардым мен начальник школда. Сөйлеуде байланыслы, онадан соң городқа көштік. Городта балалармен садикке бардым. 12 жыл мен школда ұлық өттім. 15 жыл садикте ұлық өттім. Садиктен соң біз ауылға үй салдық. Ауылға көшпей керек еді, бір құлығызды естіріп басылау. Нагайский районда отдел образованияда құлық бар деп сонда шақырдылар. Міне бүгінгі күнде мен отдел образованияда специалист болып құлық өтемін Ноғай районда. Дурасы
қаласама кешігі үйге. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылықтан қалыңыз.